Құрметті палуандар, енді бүгін мінекей ашық аспан астында әдемі көкпар болайын деп тұр. Құдай тағала аттарыңызды сүріндірмесін, жігіттерді жарақат алдырмасын, үйімізге аман есен қайтайық. Бастысы сол. Енді қадірлі азаматтар, құрметті палуандар, бүгін көкпардың мән мағынасын түсіндіре кетейік. Осында ортамызда өздеріңізге белгілі палуан салған салымы далаға кетпейтін құрметті біздің досымыз актер азамат Асқарұлы бауырымыз, құдай қаласа ертең ат тізгінін ұстайтын азамат дүниеге келсін, өзімдей батыр балуан дүниеге келсін деп ниеттеніп осы көкпарды беріп отыр. Және ортамызда өздеріңізге мәлім, өздеріңізге ғана емес, Алталасқа аты жеткен аяулы бауырымыз Бекжан Керімбаевты танымайтын қазақ жоқ, жастар театрының белгілі актері. Осы Бекжан бауырымыздың бүгін туған күні ағайын, анасының бүгін мінекей дүниеге жарық дүниеге әкеліп сыйлаған күні, әкесі бесігінің басынан төнген күні, осындай керемет күнде ағайын досыма, бауырларыма бір көкпар берейін деп ниеттеніп жатыр екен. Шынында қуанарлық дүние. Енді қадірлі ағайын, осы көкпарға жаңа да айттық қой, аңғардан басталған еді, бүгін мінекей ашық алаң астында жалғасып жатыр. Және бұл көкпардың даңқы бүкіл қазақтың түкпір-түкпіріне таралып жатыр. Сондықтан да бұл қуанышты күнге арнайы, өздеріңіз білесіздер, кезінде ғарышта тұрған тоқтарға жердегі қазақтың әнін жеткізген қазақ өнерінің сайып құраны биігі Нұрлан Өнербаев ағамыз арнайы ат басын бұрып келе жатыр. Бұл да біздің көкпар үшін үлкен абыройлы мәртебе деп есептеу керек. Және осы ортамызда өздеріңіздің араларыңызда жүрген әрбір жігіт аман болса екен, аты сүрінбесе екен деп тілеп, сіздерді баладай баптап, құндақтағы баладай қасиеттеріңізді біліп танып жүрген ағамыз, осы Ақмола құрамасының аға бапкері Ерғали Тоқабаев ағамыз бүгін ортамызда. Ағамызға бір қошемет көрсетіп қояйық. Және Ақмола құрамасының, Ақмола құрамасы федерациясының президенті Сағи Амантаев ағамыз бүгін біздің ортамызда. Мінекей осы үш бірдей ағамыз алдымызға салып, артынан ерген бауырлар болып, бүгінгі сіздердің атқа мінгендеріңіз өздеріңізге ғана емес, бүкіл ұлтқа, қазаққа жасалып жатқан үлкен бастама екенін еске салайық. Енді Илахи әумин деп Нұрлан ағамыздан және осында жаңа ата алған азаматтардан кезек-кезегімен мына көкпарға әумин деп білекті биік көтеріп, саусағымызды салалап, алақанымызды әдемілеп жайып бата сұрайық. Сонау түркілер заманынан келе жатқан ата бабамыз осы аттың жалында, осынау ұшан теңіз кең даланы аттың төсінде топырағын топайлатып, шаңдатып, шығыстан батысқа дейін ен жайлап жатқан ата бабаларымыздың ұлы дәстүрі бұл көкпар деген. Сондықтан бүгін сол ата дәстүрді жалғап, ертеңгі ұрпаққа жеткізетін бүгінгі палуан сендерсіңдер. Ендеше осы дәстүріміз өшпесін, өлмесін. Сол үшін маңдай тер төгіп қызмет етіп жүрген азаматтарға мыңдай бір алғыс айтқым келеді. Бүгін расында мына азамат бауырымыз бен Бекжан бауырымыз өздеріңіздің бастарыңызды қосып, сол ата дәстүрге сайып көкпар беріп жатыр екен, ниеттеріне жетсін. Анда қандай ниет қылса, сол ниетін Алла тағала қабыл етсін. Көкпар бұл қазақтың дәстүрінде әлгі тегеурінде білекті азаматтардың ғана ойнайтын ойыны. Сондықтан бүгінгі қатарымызда осы өздеріміздей білекті азаматтардың, тегеурінді азаматтардың, тақымы мықты азаматтардың аттың үстінде құлағында ойнайтын жігіттердің болғаны бұл үлкен мақтаныш. Ендеше бізден кейінгі ұрпақта осы ата дәстүрді жалғастыратын болсын, өнеріміз, дәстүріміз өлмесін, қазағымыз аман болсын, еліміз мәңгілік болсын. Әумин. Жеріміз дұшпанның көзін қызартпайды, себебі ішінде тақымына көкпар тіліп атан серкен аспанға лақтырған сіздердей азаматтарда ешкім біздің жерге басы көктеп кіре алмайды деп ойлаймыз. Ал Ерғали аға, Илахи әумин деп Ерғали ағамыздан бір ауыз бата сұрайық. Аузу биллахи мин шайтанир раджим, бисмиллахи рахманир рахим. Я Аллахым, мына бүгінгі шалынған құрбандықтың егелерін тілегін қабыл ете көр. Алланың разылығы үшін шалынған құрбандығын тілектеріне жете берсін, деген мақсаттарына жете берсін. Аллахым азаматтыққа соңынан ұл қыздарды ерте берсін.
Al, енді Сауко батыр. Тан біраз бата сұрайық. Илахи амин деп бұл кісінің батасына алақандарыңыз, першаткілеріңіз шешіп әдемелеп жайып беттеріңізге жағып алыңыздар. Ал. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллахумма солли аля сайидина Мухаммадин абдика ва расулика ан-набийан уммихи ва аля алихи ва саллин. Субханаллахи ва бихамдихи субханаллахи лазим. Астагфируллаха лазим. Аллази ла илаха илля хуваль хайюль кайюм ва тубу илайх. Субханаллахи ва бихамдихи. Ла илаха илля анта субханака инни кунту миназ золимин. Я Рабби, я Рахман, я Рахим, я Гафур аль-Малик. Аллах тагала син улугсун, паксин, мейримдисин, кеширимдисин, я Аллах тагала. Бүгүн де Аллах тагала өзүнүн ыраазылыгын үчүн я Аллах тагала курбан чалып жаткан баурларыбызды курбандыгын кабыл эте көр. Аллах тагала Бекжан баурубуз менен Азамат баурларыбыздын Аллах тагала сабийлерлик болгонун Аллах тагала ат үстүндө минетин Аллах тагала салих урпак болгонун Аллах өзү насип эте көр. Аллах тагала бүгүнкү палуандардын Аллах тагала үйлөрүнө аман эсен Аллах тагала жетүүнү насип эте көр. Акмола облусунун шабандоздорун, палуандардын Аллах тагала тек бийик шыңдардан көрүнө берүүнү Аллах өзү насип эте көр. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан. Кутту болсун, бүгүн аман эсен шоуп алдык. Бата тилектерин кабыл болсун. Амин. Ал Бекжан, Азамат, мына ниеттерин кабыл болсун. Көп кутту болсун. Амин. Ал не айтып? Қазақтың көкпары жасасын!